Assalamu alaikum. Эфирде жаңалықтар, студияда дизгінші мен Азамат Абілқайыр, сурд аудармада Жанбота Сәрсенбаева. Елімізде төтенше жағдай кезінде тынымсыз еңбек еткендер марапатталды. Белсенді жандарға халық алғысы медалі берілді. Президент сын сағаты туғанда сынаптай сырғып кетпей, табылжымай еңбек еткендерді мақтан тұтты. Алысқа бөлінгендердің арасында біздің әріптестеріміз де бар. Дүние дүрлігіп, әлем әбігерге түсті. Қаншама тағдыр тажал тырнағына ілінді. Қауіпті кесел әлі де бейғам жүргендерге құрық салып жатыр. Бұқара шетінен бүк түсуде. Безбеннің екі басы теңселе бастады, бірі экономиканы құтқару керек десе, енді бірі адам өміріне араша түсуді құп санады. Сөйтіп билік ел жұрттың амандығы бәрінен қымбат деген тоқтамға келді. Мемлекет тарапынан теңдессіз шаралар қабылданды. Коронавируспен күресу үшін бюджеттен қомақты қаражат бөлінді. Тұрмысы төмен отбасыларға азық-түлік таратылды. Шағын және орта бизнес өкілдеріне бір қатар жеңілдік жасалды. Елбасының бастамасымен құрылған біргеміз қорынан да көлемді қаржы бөлініп, мұқтаж жандарға нақты көмек беріліп жатыр. Бұл жұмысты Нұр Отан партиясы белсенді түрде жүзеге асыруда. Қазір ел қиын сәтті бастан кешіп жатыр. Індеттің індеп кетпеу үшін қолдан келгеннің барлығын жасап едік. Бірақ ырыққа көнбет. Елде қайтыс болғандардың саны 100-ден асып кетті. Мемлекет басшысы қара жамылған отбасыларға қайғыра көңіл айтты. Бұл аса жұқпалы дерт азаматтарымыздың денсаулығы мен өміріне қауіп төндіріп, халықтың әл-ауқатына нұқсан келтіруде. Ең алдымен осы кеселден қайтыс болған адамдардың туыстары мен жақындарына көңіл айтамын. Сондай-ақ вирус жұқтырғандардың тезірек сауығып кетуіне тілектестік білдіремін. Осындай күрделі кезеңде барша жұрт жауапкершілік танытудың қаншалықты маңызды екенін түсінді деп ойлаймын. Індет жұқтырып алғандар тезірек аяққа тұрып кетсін. Көптің тілеуі осы. Бұл кесел кескілесіп жүргендерді жақын етті, қазір араздың тату болатын шағы. Сын тезіне табандап тұра білгендер ғана шыдасып береді. Аурумен арпалыста ақ қалаттылар алдыңғы шепте жүр. Мемлекет басшысы соларды мақтан етті. Врачи, медсестры, санитары, работники скорой медицинской помощи. Дәрігерлер, медбикелер, санитарлар, жедел жәрдем қызметкерлері қазір осы адамдарға ауыр жүк артылып отыр. Олар қаймыққан жоқ, кеселге қарсы тұра білді. Осы күні ауруханаларда қорғаныс костюмдері, дәрі-дәрмек науқастарға арналған орынның тапшы екенін білем. Сондықтан үкіметке нақты тапсырма бердім. Жақын күндері бұл мәселе шешімін табады. Құрал жоқ екен деп, дәрігерлер қол қусырып отырған жоқ. Олар алдына келген әрбір адамның өмірін сақтап қалуға тырысып ақ жатыр. Кейбір ауруханада тіпті орын жоқ. Соның кесірінен науқастарды қабылдамай жатқан жайттар кейінгі кезде тіркеле бастады. Қайсы біріне көмектесемін деп жанталасып жүргенде, дәрігерлердің өзі осы індетті жұқтырып алып, төсекке таңылып жатыр. Особенность этого коронавируса является то, что он Бұл вирус жасталғамайды, жасты да кәріні де жалмап жатыр. Бүгін ғана ауыр халде жатқан әріптесімізді өкпені жасанды желдету аппаратына қостық. Мұндай сұмдықты бұрын соңды көргенім жоқ. Бұл індет ешкім даямайды. Түйнектей ғана вирус тату тұрғандарды жыраққа жіберген кездерде кездеседі. Отбасын айлап көрмегендер бар. Баласы зар еңіреп күнде жылайды, әкесін іздейді, анасын жоқтайды. Мұндайда бала көңілін жұбататын сөз таппай әбден қиналасың. Этот период оказался нелегким испытанием. Бұл кесел әрбір отбасын қиын жағдайда қалдырды. Менің әйелім қалалық ауруханада жұмыс істейді. Індет тарағалы үй көрмеді. Менде күндіз-түні блокбекеттерде тәртіп күзетіп жүрдім. Үйдегі қызым бізді іздеп күнде жылайды. Анасын қатты сағынады. Бала жанарын жәутеңдетіп қойған бұл вирус әлі ортамызда. Сондықтан қауіп сейілмейінше әлгі адамдардың үйіне орала қоюы екі талай. Өзгелері осыны ұғынса екен. Ауыр сынаққа тәртіп сақшылары төзіп келеді, жауынгерлер жұмылды, волонтерлар да қал қадірінше көмектесіп жатыр. Әскери қызметкерлер, еріктілер, мемлекеттік қызметшілер, қайырымдылық ұйымдарының өкілдері, журналистер және басқа да белсенді азаматтарымыз зор құрметке лайық. Сіздердің арқаларыңызда
коронавируспен күрестің күрделі кезеңдерін еңсеріп келеміз. Баршаңызды бейбіт күннің батырлары деуге болады. Біз өздеріңізді мақтан тұтамыз. Қажырлы еңбектеріңіз үшін ризашылығымды білдіремін. Тынымсыз еңбек еткендердің арасында менің әріптесім де бар. Марк Брюшко таң ала кеуімнен қас қарайғанша ақпарат таратты, талған жоқ ел естімей қалмасын деп жанталасты. Сол әріптесіміз бүгін көптің алдында сөз сөйледі. Төтенше жағдай кезінде үйінде қамалып отырған адамдардың қалада не болып жатқанын білсін деп күн сайын оқиға орнынан тікелей эфирде ақпарат таратуға тырыстым. 2 айдан аса уақытта 115 рет тікелей эфирге қосылған екенмін. Тілшінің тынымсыз тірлігі президентке де аян. Мемлекет басшысы әріптесім әзірлеген материалды көретінін жасырмады. Ваше выступление, я знаю вас по очень качественным репортажам. Марк, сіз дайындаған біраз материалды көрдім. Коронавирусқа қарсы мемлекеттің қандай саясат жүргізіп жатқанын анық көрсете білдіңіз. Сол үшін сізге алғыс айтқым келеді. Аянбай еңбек еткендер құралғыспен шектелмеді. Белсенді жандарға осындай медаль берді әріптесім маған сонысын қуана көрсеткенді. Биыл алғаш рет тағайындалып отыр. Онлайн түрде өткен «Біз біргеміз» форумында әр өңірдің белсендісі тап осындай марапатқа кенеліп жатқанын көрдік. Олардың арасында медицинада, құқық қорғау органдарында, әскери салада, бұқаралық ақпарат құралдарында қызмет қылып жүргендер бар. Волонтерлар да халық алғысына бөленіп отыр. Елім деп емірінген жандарға елдің берген батасы осы болса керек. Осы індеттен құтылған соң елордамызда азаматтарымыздың ерлігіне арналған ескертіш қоюымыз керек. Барша Қазақстан азаматтарына амандық, игілік тілеймін. Біз міндетті түрде жеңеміз. Себебі біз біргеміз. Індет ел ішіне тарап кетті. Қолдан сабын ұқсап сусыды уысымыздан шығарып алдық. Бірақ бұл тықыр таянды дегенді білдірмесе керек. Қауіпті кесел алқымнан алғанда да жұмыла жүріп жеңе білдік емес пе? Қазір де тегеуірін таныта аламыз. Әр адам сақ жүрсе, сағымызды ешкім сындыра қоймайды. Сақтыққа селқос қарамаймыз деп серт еткендер Дастан Сейілханұлы, Асхат Қарағойшиев, Ернар Нысанбай, Хабар 24. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев полиция қызметкерлерінің кәсіби мерекелерімен құттықтады. Президент өзінің твиттердегі парақшасында батылдық, адалдық, принципшілдік сияқты қасиеттер қоғам тыныштығы мен қауіпсіздігінің кепілі. Сіздер пандемияға қарсы күрес секілді қиын қыстау кезеңде де өздеріңізге жүктелген күрделі міндеттерді адал атқарып келесіздер. Барша полиция қызметкерлеріне зор денсаулық, бақ береке, табыс тілеймін деп жазды. Одан бөлек Қасым Жомарт Тоқаев мемлекеттік қызметкерлерді де төл мерекелермен құттықтады. Бүгін мемлекеттік қызметшілер күні. Реформалар мен елді жаңғыртуда халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасын жүзеге асыруда оларға ерекше жауапкершілік жүктеледі. Азаматтарымыздың заңды талаптарының орындалуы сіздерге байланысты делінген президенттің жазбасында. Парламент сөзі арнайы сыйлығының жеңімпаздары жарияланды. Мәжіліс төрағасы Нұрлан Нығматулиннің бастамасымен биыл бұл марапат өмірден ерте кеткен танымал журналист Бейсен Құранбекке берілді. Ал арнайы репортаж номинациясын Хабар 24 телеарнасының журналисі Марк Брюшко, үздік бейнесурет материалы үшін номинациясын Хабар телеарнасының бас операторы Еділ Ермекбаев иеленді. Айта кету керек, биыл пандемияға байланысты іс-шараның бағдарламасы бір қатар өзгеріске ұшырады. Жеңімпаздарды марапаттау рәсімі парламенттің күзгі сессиясында өткізіледі. Былтыр шағын және орта бизнестің жалпы ішкі өнімдегі үлесі 30,8%-ке жетті. Алдыңғы жылдармен салыстырғанда бұл шамамен жаман көрсеткіш емес. Дегенмен жауапты министрлік бұл бағыттағы жұмысты жандандырып, кәсіпкерліктің экономикадағы үлесін 2025 жылға қарай 35, ал 2050 жылға дейін 50%-ке жеткізуді жоспарлап отыр. Бүгінгі үкімет отырысы осы мәселеге арналды. Тақырыпты әріптесім Нұршапағат Несіпбаев жалғастырсын. Елімізде кәсіпкерлікті қолдау жөнінде жиі айтылады. Үкімет бұл бағыттағы заңнаманы жетілдіріп жатыр. Мәселен, кедендік әкімшілендіруге көп көңіл бөлінеді. Былтыр Қазақстан бизнес жүргізуге қолайлы мемлекеттердің рейтингінде үздік 25 елдің қатарына қосылды. Біз барлық өнерлердің кәсіпкерлерін шешуді қажет ететін нақты мәселелерді талқыладық.
Осы жұмыстың қорытындысы бойынша бизнес қолдау жөнінде 43 қосымша шарадан тұратын іс-шаралар жоспары жасалды. Соның ішінде іс-шаралар жоспары бизнес ұсынған келесі негізгі бағыттарды қамтиды. Атап айтқанда сатып алуды жеңілдету және қазақстандық үлесті дамыту, ауыл шаруашылығы техникасын лизингін қаржыландыру және кредиттерді қайта қаржыландыруды мүмкіндік кеңейту, тауарлардың экспортын дамыту және рәсімдерді жеңілдету. Қазір шағын және орта бизнесте шамамен 3 миллион 400 мың адам жұмыс істейді. Олардың кәсіп жүргізу үшін қолайлы орта қалыптастыру оңай емес. Осыған назар аударған ұлттық экономика министрі жыл соңына дейін бизнестің барлық субъектілеріне қатысты жоспарлы салықтық тексерудің жүргізілмейтінін айтты. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы аясында салалық шектеулер алып тасталды. Бұл кәсіпкерлерге қызмет түріне қарамастан мемлекеттен жеңілдетілген несие алуға мүмкіндік береді. Бизнестің жол картасы 2025 бағдарламасы шеңберінде мемлекет басшысының тапсырмасы бойынша жаңа бағыт іске қосылады. Бұл микро және шағын кәсіпкерлікті микрокредиттеу. Бизнестің осы санаты үшін субсидиялау есебінен кредиттер 6% мөлшерлеме бойынша қол жетімді болады. Бағдарлама аясында айналымдағы қаражатты толықтыруға 5 миллион, ал өндірістік қажеттіліктер үшін 20 миллион теңгеге дейін несие беріледі. Салаға серпін беріп кәсіпкерлерді қолдау мұнымен шектелмейді. Жыл соңына дейін елдегі экономикалық өсімді қалпына келтіріп, бизнес ахуалды жақсартуға бағытталған қосымша шаралар қабылданады. Нұршапағат Несіпбаев, Хабар 24. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Атырау облысында соңғы 4 тәулікте коронавирустан тағы 5 адам көз жұмды. Олардың үшеуі Атырау қаласынан, ал 2 адам Жылой ауданының тұрғындары. Қайтыс болғандар 42 мен 77 аралығындағы әйел адамдар. Науқастар өкпе қабынуының асқынған түрімен ауруханаға жеткізілген. Өкінішке қарай оларды аман алып қалу мүмкін болмаған. Коронавирусқа қарсы плазма. Алматыда инфекцияға қарсы антиденелер алу үшін қан плазмасын тапсыру басталды. Қалалық қоғамдық денсаулық сақтау басқармасының басшысы Қамалжан Надыров алғашқылардың бірі болып қан тапсырды. Айта кетейік, ол жақында осы індеттен сауығып шықты. Енді оның қан плазмасы вирусты жұқтырғандарды емдеуге септігі тиюі мүмкін. Өздеріңіз білетіндей коронавируспен ауырғандардың ағзасында антидене пайда болады. Өкінішке орай, бұл барлық адамда бірдей түзіле бермейді. Сондықтан індетпен ауырған азаматтарды түсіністік танытып, өзге науқастарға көмек қолын созу мақсатында қан плазмасын тапсыруға шақырамын. Әр донор 2-3 науқастың өмірін сақтап қалуға көмектеседі. Қан плазмасын тапсыру қиын емес. Елімізде өткен тәулікте 499 адамнан коронавирус анықталды. 261 науқас сауығып шықты. Жетеуі қайтыс болды деп хабарлады Қазақстан Республикасының денсаулық сақтау министрлігі. Жалпы статистика бойынша елімізде қауіпті вируспен ауырғандардың саны 18231-ге жетті. 11220 адам жазылып шықты. 127 науқас коронавирустан қайтыс болды. Сондай-ақ ауру белгілері жоқ тасымалдаушылар 10625-ге жетті. Арнамызда қазір жарнама, аз уақыттан соң қайта жолығамыз.
Жаңалықтарымызды жақын ақпаратмен жалғастырамыз. АҚШ билігі биыл жыл соңына дейін бірқатар жұмыс визасын беруді тоқтатып, грин картаға шектеуін ұзартты. Президент Дональд Трамп осындай үкімге қол қойды. Вашингтонның мұндай шешім қабылдауына коронавирустың таралу қаупі мен жұмыссыздықтың артуы себеп. Үкімет бұл шара 500,000-ға жуық америкалықты жұмыспен қамтамасыз етуге мүмкіндік береді деп отыр. Алайда бірқатар ірі компания Трамп шешімін сын қалды. Олар елде бірқатар мамандық иелерінің жетіспейтіндігін алға тартады. Айта кетейік, Ағы бұған дейін де АҚШ-та уақытша жұмыс істеуге келетін шетелдік мамандарға берілетін визаны беруді қатаңдатты. Қырғызстанның бұрынғы президенті Алмазбек Атамбаевқа 11 жыл немесе 2 айға бас бостандығынан айыру жазасы шығарылды. Сондай-ақ оның мүлкі тәркіленетін болды. Қылмыстық қауым жетекшісі Азиз Батукаевты заңсыз босату жөнінде қылмыстық істі қарастырған сот осындай үкім шығарды. Алмазбек Атамбаев сот тергеуінде ақырғы сөзін айтудан бас тартты. Прокуратура бұл қылмыс бойынша оны 15 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған еді. Ақтөбеде бір мектеп түлегі өзін жайсыз сезінгендіктен ұлттық бірыңғай тестілеуді кейінге тапсырады. Сондай-ақ ол ұялы телефон және өзге де тыйым салынған құралдарды алып кірмек болған. 20-дан астам талапкер сынақтан шеттетілді. Енді олар тек келер жылы ғана қайта тапсырылады. Биыл облыс бойынша 6,000-ға жуық талапкер бақ сынамақ. Кеше күні 266 бала тапсырды. Соның ішінде 17 баланы біз жаңағыдай сондай тыйым салынған заттармен ұстап сыртқа шығарды. Бұл жерде мен айтқым келеді, жалпы бала тек қана бұл телефонмен кіру деген мәселе ғана емес. Бұл жерде мына тәрбие мәселесі бар, тәртіп мәселесі. Ата-аналарға да құлақ қағыс қып айтамыз, балаларын таңертең шығарып емтиханға дайындауға жіберген кезде қалталарын тексеріп, соны да айту керек қой. 3-ші шілдеге дейін барлығы тапсырып болғаннан кейін 13-ші шілде мен 20-шы шілде аралығында бала қай мамандықты, қай жоғары оқу орнын таңдайды, соған өтініш беріледі, содан кейін гранттың нәтижесі белгілі болады. ОБТ ережесін бұзып, биыл емтихан тапсыру мүмкіндігінен айырылған түлектер қаңтар айындағы сертификатын пайдаланады. Бұл туралы Қазақстан Республикасының ұлттық тестілеу орталығы хабарлады. ОБТ 2020 жылдың қаңтарында тапсырып, шектік бал жинаған болсаңыз, сол сертификатпен жоғары оқу орнына ақылды негізде түсе аласыз. Тіпті маусым айындағы тестілеуге кірмесеңіз, немесе маусымдағы ОБТ нәтижеңіз жойылған болса да, қаңтар айының ұлттық бірыңғай тестілеу сертификаты жарамды болып қала береді, дейді тестілеу орталығы. Айта кетейік, жоғары оқу орнына ақылы негізде түсу үшін ОБТ жылына 4 рет қаңтар, наурыз, маусым және тамыз айларында өткізіледі. Нұр отандықтар өзекті мәселелерді әлеуметтік желілер арқылы реттеуге кіріскен. Бұл туралы партия төрағасының бірінші орынбасары Бауыржан Байбек Инстаграм парақшасында жазды. Президенттің халық үніне құлақ асатын мемлекет тұжырымдамасы аясында партияның қоғамдық қабылдаулар саны еселеп артқан. Биыл партия өкілдері өңірлерде 196,000 өтінішті қабылдаған. Бүгін Бауыржан Байбек Ақмола облысының тұрғындарымен желі арқылы тілдесті. Онда Зеренді ауылының медицина қызметкерлерін тұрғын үймен қамтамасыз ету мәселесі сөз болды. Орталық аудандық аурухананың педиатр дәрігері Гауһар Шәріпованың айтуынша, мекеменің 36 қызметкерінің баспанасы жоқ. Ауруханада мамандар тапшылығы да байқалады. Партия төрағасы бұл мәселелер жақын арада шешіліп, дәрігерлер баспанамен қамтылатынын айтты. Мемлекет басшысы Қасым Жомарт Тоқаев кеше әкімдермен болған жиналыста медицина қызметкерлері материалдық және моральдық қолдау қажеттігі туралы тағы да айтты. Сондықтан бұл мәселе партия назарында болады. 40 пәтерлік тұрғын үй құрылысына арналған жобалау сметалық құжаттама әзірленді. Жер телімі бөлініп, бюджеттік өтінім берілді. Мәслихаттың таяудағы сессиясында біздің фракцияның қолдауымен қажетті қаражат бөлінетін болады. Ел және шетел ақпаратынан әзірге айтар жаңалығымыз осы. Амандықта жолығайық.